Таң яхшы болсын, республика. Таң яхшы болсын, баалы телекараушылар. Бүгін бізде қонақта халқымыздың арслан юрекли егітлерінің бірісі Рустам Мухадинулы Магомедов. Салам алейкум, Рустам. Алейкум ассалям. Хош келдің. Сау болыңыз. Машалар, Рустам, яңларда сен ақында бек көп елі хабарларды естік. Ноғай Даусы газетасының бетлерінде де сен ақында бек елі хабарлар шықтылар, мақалылар. Сондай ол орталық Звезда телеканалында да сен ақында икон телеберуді қарап бек күйезіліндім. Сол мәлеме бүгін сені де шақырдым. Сосы студияға, халқымызға, республикамызға танытпаға, мүлетіміздің сондай егіт ясыларын ақында айтпаға. Рустам, ең алдыма басласақ екен, міне сен қайсы ауылда тудың, қайсы мектепті бітірдің? Балта егіттің ауылында туғаман, ноғайлар балта ауыл деп айтады. Атадан көрген оқ юнар, анадан көрген тон пішер дейді. Сөйткен заманда сенде атаң православ органдарында көп юлдар құлық өткен, бүгінгінде тиесілетін шаюда пенсияда, ем-яшауда сенде яныңа яқын етіп, сосы әскершілік елді сайлағаның енді аңламлы бізге. Атам сөлі пенсионер МВД, анам... Ну, по возрасту пенсия шыққан. Үйде дөрт бала боламыз, бір анадан, бір атадан. Дөрт бала, двоюродныйларымыз. Анасыман атасы қалған заманда сол балалардың детский домға кетпесінлер деп, мен анаман атам өздеріне алғандылар. Сегіз бала болып өскеміз. Қайылды татым тұрғамыз бір-бірімізге, икон күшкей біледік, әрбіріміз өзіміздің орымызды біліп өскеміз. Сен двай родныйсын, сен родныйсын деп бірде бізді белген оқылар. Әрбірімізге әрбірімізді бірдей қарағанлар. Қайылымызды бесиястың үшеуі байыны училищелерді құтылғанлар. Ең кішкейіміз бұйыл құтылып Ростов қаласында құлық өтеді. Ортаншымыз Рязанский воздушно-десантный войскада оқып, Наро-Фоминск қаласында құлық өтеді. 2008 жылда Ставрополға Ставропольский высший военно-авиационный инженерный училище поступады еткемін. 2009 жылда Ставропольский училищеде япқанан соң Воронежский авиационный инженерный университетке көшірділер бізді. Воронежде оқуды құтылып, Челябинске служить етпеге өзілер ерділер. Рустам, айтып осаң ке, міне сен Аллаға шүкір әскершілік елінде бек көп жоғары жетістіктерге жеткен адамсың. Міне бүгінгі қайдай өкіметлік сауғаларымен сен беркітілгесің? Ең икон орденім, екі орден, кавалер, двух орденов мужества. Біріншіде 15 жылда алдым, екіншіде биыл алғаман. Онан басқа государственный наградаларым бар, медаль Суворова деп бар, медаль за спасение, медаль за боевые отличия деп бар. Саулай бірге санасаң бар, 20 медаль бар бар. Машалла. Бар, ойымда бар, келісе, үшінші орденмен, если... Мен құлық өтсем, на орында үшінші орден беріп ұлтырсалар, Герой Россиді бермей керекілер. Аллахтың бұйырғаны бор, саулығымыз болсын, қаған заты керек түйке. Болса ару, болмаса да ару, саулық болсын саманға. Машалла, бар затты Алладан дейдәші, Алла Таладан болып, яғылы, сен Россияның бәтірі болып, ән тез осы студияда біз сені қош көріп елуғанын күнді біз көргенде ялы етсін. А сен мұны Челябинск қаласында қайдай әскерлерді басладың, сәрекетіңді, борышыңды қайырды толтырып басладың? Ең басында мен инженер болып, самолетта Су-24-де құлғытып басладым. 2000
12-ші жылда Липецк қаласында переучиваться етіп, летный должностьқа көштім. Переучиваться еткенен соң мені Новосибирск қаласына иверділер құлғытпеге. Бірінші құлықларым, ауыр құлықларым қауғаға со Новосибирск қаладан ивергенлер мені. Операцияға бар етірген заманда мінен не заттар ойландың сен? Қайдай ниетпен бардың онда? Ата-анаң үйдегілерің қайтып қарады со жатқа? Онда мен начальник поисково-спасательной парашютно-десантной службыйым. Ивер етаған заманда мен біледім қайда бар атанымызды, но үйдегілерге айтқан еғым. Ученеге Монголияға барамыз деп айтпадым қайда бар атанымызды. Ну, ойландым, қайтып етікпен құлықлар болса сонда бірінші қайтам сондай яққа барады. Ну, қорқып, бір жаттан да қорққан еқпен Аллахқа сеніп соқыралға бардым. Міне айтып осаң кен, Рустам, міне бұғың үнді қайдайды сенің ұс орының? Мен летчиклерді шығараман, збиват етілген летчиклерді сорға ярдам етемен. Бірінші медицинский подготовкады білемен. Летчиклерді збиват еткен босалар вертолетпен келіп сонда бірінші помощь оказываю. Қысқа заман ішінде мен шығармаға керекпен сорды. Бізге атып басламай тұрып, біз летчиклерді алып кетпей керек біз сондан. Мен маңлауыма көрі, сен адамдардың яшауларын өлімнен құтқарасың. Летчиклерді сон санында. Ару, машала, бек икон пайдалы құлық деп санаймын. Неге десе, сен жүрегі таза адам. Сенің қолыңда бек көп зат бар. Аллаға шүкір, машала, со зат мені бек өктемсітеді, мені қуандырады. Міне айтып отырсаң екен, сен яшауда еткен сайлауыңа разысыз ма? Разымын. Мен адамдарға ярдам етемін. Адамға ярдам етсең, Аллах та ярдам етіп болсын саған. Тағы да бір зат сұрауға сүйетінім, икон сейірді тудыратаны сол, сен бүгінгі Аллахқа шүкір өзің яс болса да бас дегенше подполковниктің мәртебесін алғасын. Мен сені сол затпен құтлаймын. Сол бек икон жоғары мәртебе деп санаймын. Емі сол подполковниктің мәртебесін алаяқтан алтын міне құлық басамақларын қайтып өтті. Лейтенант болып, Челябинске служит еттім. Бізде соңғы званияды береділер должностьта тұрсаң. Старшы лейтенантың должностьта тұрсаң, саға капитанды беректі олар. Өсік үшін мен көшіп барадым, икон-икон должностьқа көшіп барадым. Новосибирске бардым, Новосибирсктен Екатеринбург, Екатеринбургтан Ростовқа кеттім. Ростовтан сөйле академия поступады еткемен. Аллах бұйырса, генералға ешкім может өсік бормыз. Сол зачын академия поступа еткен. Академия болмай, құры подполковник кешкім служит етпеге болағайым. Міне сөйлегі заманға министерство обороныда ең яс подполковник болама мен 31 ясында. Сөйтіп келісті, досрочно заман келмей, бір-екі званияда алғаман. Бұл жалдан үлгері күні бұрын алғасын дей алдыман. Машала перім, озатта бек өктімсітеді, бізді қуандырады. Міне айтып осаң кен, сен айтасың, адамдардың яшауларын құтқараман дейсің. Міне өзің самолетта да, әскершілік вертолетта да ұшасың, міне парашютларымен да қарғиып оларсыз. Міне соның ақында айтсаң кен, еңіл болам осы затты етпеге, қайдай ауырлықларыма расасың? Бірінші қайдам қарғысаң, ойланмайсың ол затты. Екінші ойланасың, керегім олса саға сол зат, ойға қарайсың. Мен өзім ойға қарама, қорқаман, мұнда көрінмейді ұжы бір затты. Аллахқа сені айтқандай қарғисын. Бірінші қайтам,
2013 жылда қарғадым. Бүгінге санасаң 1983 қайтам қарғама парашютқан. Машалла. Ну, қорқасын қарағиықтан алдың сүріні. Қайтып етсең де адем басы құлығы өте болса, адем қорқпа керек ондай заттан. Ну, мен құлығым, мен етпей керек пен, мен білемен, мен сол затты етпесем, біреуге де ярдам ет әлі ақтуман. Бізде болады сондай ситуация, сөйтіп болады, вертолет қоналмайды летчикті шығармаға. Сол заманда біз вертолеттан қарғып, парашютларымызды ашып, летчиктің қасына приземляция етіп, алып кетпей керек біз. Ондан басқа мен өзім инструктор парашютно-десантной подготовкеймін. Мен летчиклерді үйретемін аварийный ситуацияда самолеттан, вертолеттан қарғып үйретемін. Қарғанан соң саулай ете танзатларын, көкті ете танзатларын мен үйретпей керекпен қайтып, парашютпен управлять етпейге, қайтып приземляция етпей керегін. Ерге түскеннен соң аштан өлмейік, если адем зат жоқ болса, өзіне ас зат тауып, яшамаға керек затларына үйретемен сол затқа. Сақланғанды Аллах та сақлайды дейді, соға себеп, мен сен айтқандай, адем януар бір зат мекан терек болмаған жерде, адем өзінің жанын сақламаға керек. Бек икон пайдалы, ең мәнелі құлықты башарасың, Рустам. Бек көктемсейміз, сол затқа сүйінеміз. Енді міне айтып отырсаң, кен құлықпен біргесіне сен өзіңді яшауда, яс заманыңда бір ару яс әйелді түзгесің. Машалла, міне қайсы әйелден, қайсы тұқымнан үйлендіңді? Әйелден неше бала тәрбиелейсің? 2014 жылда Есенейлердің қызларын алдым Балтауылдан. Балтауылды өскемен Балтауылынан алдым. Екі бала бар, қыз бан яс, 5 ясында яс, қыз 3 ясында. Мен бірге үйреділер, қайсы қалаға көштемде мен бірге үйреділер. Үйренгенлер өрі Қозыбайтаман ноғай қызды алып, өзімде качевник болдым деп. Ашы ясың болса, ол сенің қанатың, дірегің, яғла едіге де егіт болсын, қызың болса, сүйінбеке де патша болсын, әр заманда өзіңе сұрасынлар көртірі. Міне енді айтсаң кен алтыда қайдай мұратларың, ниетлерің бар? Мына баратағанза түсе құтылға шығым, ясларға памат етіп, құтылса Аллаға айтса. Ойлан яқпан, келісе генеральский должностьқа тұрып, генералды алмаға. Ер егіт ел үшін туат дейді. Ер болған ерде бәтір бар дейді. Мінет не өлдерді сол орталық Звезда дейін телеканалда сен ақында сосы телеберуді, фильмді көріп, бек езіліндік. Ол зат сөзсізді тек ноғай халқымыз үшін туыл, Салуи Қарашай Шекеш Республикасы үшін, ем Россия қыралымы үшін икон өктемлікті тудырады. Халқ танымы әрек өз егітлерін. Сол себеплі енді болса сыйлы телеқараушылар, мен сізді шақыраман. Сосы ердесіміз Рустам Магомедовтың ақында телеберуді қарама. Человек, совершивший подвиг, точно знает, ради чего стоит жить и за что не страшно умереть. Дважды кавалер Ордена Мужества подполковник Рустам Магомедов на деле доказал, российские военные своих не бросают. Он организовал не один десяток спасательных операций и лично вылетал за ранеными товарищами. Только в нашей программе Рустам впервые встретится с тем, кому спас жизнь на полях специальной военной операции.
Каждый день наши летчики совершают десятки вылетов в зоне СВО, отважно сражаясь с врагом в небе. Однако, если самолет терпит крушение, то на поиски экипажа вылетают те, кто каждый день рискует жизнью ради спасения товарищей. Специальные военные операции были случаи, когда тебе самому непосредственно приходилось вылетать и кого-то спасать? Да, конечно, приходилось, и не раз. Как это было? Когда мы дежурили из положения дежурства в воздухе, нам сказали, что потеряли связь с воздушным судном. Направили в данный район, где потеряли связь. Все, прилетели в район, ну, увидели дым, где горит. Полковник Рустам Магомедов – начальник поисково-спасательной и парашютно-десантной службы ВВС и ПВО. Чтобы познакомиться с нашим героем, мы приехали в Центральный музей военно-воздушных сил. Можешь подробнее рассказать, вот, что входит в твои обязанности? Я всегда летал начальником поисково-спасательной группы. В моей маленькой группе еще фельдшер-спасатель и спасателя. Плюс группа огневого прикрытия. Наша задача эвакуировать им, оказать первую необходимую помощь. Кавалер двух орденов мужества. За его плечами тысячи успешных вылетов. Сейчас он не только сам спасает товарищей, но и координирует поисковые операции. Только летчиков спасаете или приходилось спасать, может быть, кого-то другого? Для нас нет чужих людей. Наши военнослужащие все это наши люди. Мы по возможности оказываем всем первую необходимую помощь. Как только сигнал самолета пропадает с радаров, Рустам должен за считанные минуты продумать ход операции, чтобы не только спасти жизнь летчика, но и сохранить экипаж вертолета. С какими ощущениями ты работаешь, да, вот поступает информация, что там пропал со связи вертолет, да, и ты ведешь вот эту спасательную операцию? Там три члена экипажа, плюс поисково-спасательные группы, ну, порядка 10 человек, ты еще, кроме как летчика, должен о них думать. Конечно, переживаешь за всех, отправляя нас в задачу. Нам необходимо буквально там до 10 минут спланировать это все, как правильно сделать, чтобы не потерять еще поисково-спасательный вертолет. За пеленой дыма Рустам пытался обнаружить членов экипажа. А там внизу спасателей могли поджидать нацисты. Что вокруг происходило? Был ли обстрел? Да, в ту сторону были прилеты или рядом где-то уже... Вели стрелковый бой, стрелковое оружие, это из автоматов, пулеметов, прям меньше 500 метров. Мы выполняем все задачи в боевых условиях, выполняем на очень низкой высоте, предельно малой высоте, и высота доходит там, до 3-5 метров. Это делается для того, чтобы нас не сбили с переносных зенитных комплексов или с зенитно-ракетных комплексов. Мы прячемся за деревьями, за сопками, за домами. Вот так вот летим в район выполнения задачи. Как говорят, каждый день смерти в глаза смотрим. То есть вы понимаете, что вы летите, вы, в любом случае каждый полет – это риск для жизни? Мы уже знаем, что нас там могут сбить, уже нас там ждут. Второй раз туда лететь страшнее. У нас у спасателей девиз, чтобы другие могли жить. Наша задача – спасти чью-то жизнь, рискуя своей жизнью. За считанные часы Рустам должен был найти и эвакуировать двоих тяжелораненых членов экипажа. Каждая минута была на счету. Ну, мы как спасатели выполняем задачу именно в грузовом отсеке. У каждого своя позиция. Я выполнял обычно полеты на МТВ-5. И моя позиция как командира группы возле вот этой большой грузовой двери. Потому что я должен смотреть вот в своем направлении, свой сектор.
А как ты наблюдение проводишь? Из иллюминатора или нет, прям визуально. Вот... Дверь, всегда у нас дверь открыта. И вот визуально я наблюдаю свой сектор. У меня рядом со мной всегда сидит фельдшер-спасатель, которого вот, позиция всегда вот посередине. Со своего сектора обзора Рустам увидел раненого штурмана и отдал приказ сажать вертолет. Приземлился, соответственно, группа огневого прикрытия заняли круговую оборону. Спасатели побежали к потерпевшему. Серьезный перелом ноги был. Наложили шину на месте, ввели обезболивающее, на носилки погрузили и донесли до вертолета. Погода резко ухудшилась. Из-за сильного дождя и ветра продолжать поиски второго летчика было опасно. Летчика, командира экипажа именно, не могли найти. Очень плохая видимость была, погода очень сильно ухудшилась. У него, кроме вот летно-технической формы одежды, на нем ничего не было. До утра не выживет, просто если останется, замерзнет там в поле. Принято было решение эвакуировать его, несмотря на погодные условия. Рустам отдал приказ продолжать поиски, ведь там внизу его товарищ мог замерзнуть или попасть в руки врага. Рустам, сау бол бүгін келгеніңе, заман тауып бізге сөзсіз студияға айтқаныңа, өзіңнің ететан, бажаратан сілерің ақында бек пайдалы сілер бажарасын, мен саға алды көп юғар етімістерге ұраймын, ент-ентті ішімраттан дейді, сомыратларың тетесін, шартылардан толпарғанларын сағынаман. Амен болсам, сізбен бүгін сыйлы телеқараушылар аманласамын, керек имадың түйсенбі күніне дейім. Сау болыңыз бізді қарағаныңызға, яқшылықпан қалыңыз.